Сәлем достар, Python программалау тіліндегі кезекті практикалық тапсырмамен айналысатын боламыз. Бүгінгі шығаратын мысалымыз ол да строкаға қатысты. Пайдаланушыдан өлеңнің бірінші жолын енгізуді сұраңыз. Жолдың ұзындығын шығарыңыз. Бұл осы алда шығарып жүрген мысалдарымызға ұқсас. Бастапқы және аяқталу орнын сұраңыз және жолдың сол бөлігін ғана басып шығарыңыз. Python'да индекс сандары 1-мен емес, 0-мен басталатын естен сақтаңыз. Алғашқы input өлең шумағы дейтін переменный болсын. Тең input енгіземіз. Ұзындығын тауып алайық. Оған бір переменный берейік. Length ұзындық деген сияқты мағынаны білдіреді. Оны біз алдыңғы мысалдағыдай len сөзімен шығарамыз. Len өлең шумағы. Сөйтемізді былай деп жазамыз. Экранға print өлеңде өтір length, length әріп бар. Осымен біз оның ұзындығын таптық. Енді келесі мысал, басы мен соңғы индексті біз қолдан беруіміз керек. Басы тең int сан беретін болғандықтан int болады. Input подсказкада былай дейміз. Бастапқы санын енгіз. Бастапқы санын енгіз. Дәл осылай біз соңғы деп айтамыз. Ctrl-ді көшіреміз. Басы емес, сонда бұл соңы болады. Соңы, бастапқының орнына соңғы санын енгіз. Енді осылардың бөлігін табу үшін бөлігі деген переменный берейік. Оған былай деп айтамыз. Өлең шумағының біз фигурный жақша қаламызда басы, қос нүкте және соңы. Сөйтемізді экранға принтқа шығарамыз. Осы бөлікті. Бөлік Ctrl-Alt-L компиляцияға жібереміз. Ғылым таппай мақтанба. Өлеңде 21 әріп бар. Бастапқы санын енгізіңіз. Бізде 0, 1, 2, 3. 3 дейтін болсақ, бізде идан бастау керек. 3 дейміз. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11-ге дейін Enter'ді басатын болсақ, мінекей EM таппай, яғни таппа. Яғни 3 пен 11-дің арасындағы сөзді ала алдық деген сөз. Келесі мысал, пайдаланушыдан есімін енгізуді сұраңыз, оны бас әріппен басып шығарыңыз. Бізде білеміз, строкада сөйлемді бас әріппен шығаруға болады, төменгі әріппен шығаруға болады, немесе толығымен бас әріппен алдыруға болады. Бұның барлығы строкаға қатысты сөздер. Upper, lower деген сияқты. Бұл жерде бар болғаны upper кілттік сөзін пайдаланамыз. Айнымалы есім. Осы есімді өз-өзіне меншіктейміз. Есім тең есімді толығымен қазір қарайтын болсақ, мінекей title, lower, join, upper, center, sound, find, format деген сияқты строка қатысты өте строка объектісіне қатысты өте көптеген функциялар бар. Біз соның ішінде бар болғаны есепте сұраған upperді ғана қолданамыз. Болды, экранға шығарамыз print есім. Компиляция, есім енгіз. Enter, мінекей барлығын бас әріпке айналдырды. Сіздер қаласаңыздар басқа да функцияларын тексеріп көрсеңіздер болады.